Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі! Көптен күткен, міне, күндеріміз де келіп жетті. Яғни осыдан 8 ай бұрын біздер Рой компаниясына келіп тіркелгенбіз және де осы Рой компаниясында пайызсыз үй алып, Ақтөбе қаласының орталығынан деп те айтуға болады. Өзіміздің сеніміміз осы Рой компаниясына бастапқыда кішкене 50-де 50 болды деп айтуға да болады. Бірақ не де болса, енді мұсылман бауырлар, қазақ елінің азаматтары деген бір сеніммен осыған келдік, Рой компаниясына. Және де осы 8 ай уақытымыз өткеннен кейін Рой компаниясынан осындай, міне, екі қатарлы үй алып тұрып жатыр екен. Рой компаниясындағы Ақтөбе облысы бойынша Жұмабек деген Рой компаниясының мүшесі, бәріне рахмет айтамыз. Егер де сіздер де алдағы уақытта, қазақ елім деп айтайын, алдағы уақытта сіздерде өздеріңізде бір күмән болып және де осы Рой компаниясына деген бір күмәндарыңыз болса, бізге қарап, қорықпай ала берсеңіз де болады. Біздер де қарапайым қазақтың балаларымыз. Осы үйімізде, мысалға, саунамыз бар, қыста жеміс жидек өсіретін кішкентай бау бақшамыз бар, және де дене шынықтыру залы бар, және де тағы да жаздық асханамыз бар. Осы сәттің бәрін пайдаланып, сіздерді Рой компаниясына мүше болып және Рой компаниясына келіп, өздеріңіз жүлделеріңізді алуды шақырамын.